Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге Рамазан қыз хакер. Короче, мен бүгін Майнкрафт түсірем. И легенда үт деген бір арнаға тіркеліп кетіңіздер. О жерде конкурс болады. Короче, тіркеліп лайк басыңдар, комментті жазыңдар. Короче, мен ертең ба, бүгін ба стрим түсірем. Стримға кіріп лайк басыңыздар. И легенда ютубта, ютубқа тіркеліңіздер. Майнкрафтқа кірудің өзі көп болды ғой. Достар, сіздерге арнамды, мынау немді көрсетейін сіздерге Майнкрафтымды. Дерзкий ғой. Үйіндегі қазір сыртынан көрсетемін. Легенда YouTube тіркелеміз. Лайк басамыз. Тіркелген адамға 100 мың теңге. Ойнамайды. Достар, короче, қазір сағат 11:50-де далада шығып видео түсіріп жатырық. Не дейді? Легенда ютубқа. Очень көп лайк басып, көп тіркелсеңіздер, сонда о ай, стрим түсіріп тұрады арасында. Отырайық та, ей, компьютер шұқыламадық па? Қарсы? Отырмын ғой, компьютер шұқылап. Геймердің стол дейсің ғой. Ойбай. Сындыр жіберейін дедім. Өзім приключениеге қойып қояйыншы, дым сындыра алмайтын. Бір дым істей алмайтын адамға артық бір бәлелерді сындырып жүремін өзім. Қол. Так, достар, бізде далада стрим өтеді. Так, мына арнаға тіркеліп лайк басамыз, қанша адам көріп отыр, бірақ та тіркеліп лайк баспапты. Осы арнаға тіркеліп лайк басайық та, қажетті 23 подписчик. Жарайды, біреу тіркеліп лайк басыпты. Бірақ неге аз подписчик? Ой, даже есікті де аша алмаймыз да. Сыртта түсірген стрим біртүрлі екен да. Қазір тұра тұрыңдар, неға өтіп кетейік. Так, кеттік өтіп, далада стрим. Достар, дауысын естіп жатқан шығарсыздар, далада түсіріп жатырық. Оған мен түсіремін. Достар, Free Fire ойнаймын. Жаңағы легенда қызға тіркеліңіздер. Жиі келді, менде қазір видео шығатын болады. Осы стримде 100 мыңға жеткізіп жіберейікші соны. И потом менде 500 подписчик болса, мен достар сіздерге сіздерге 500 алмаз ойнататын боламын. Көрдіңіздер ме, достар, так что тіркеліп лайк басыңыздар ол арнаға. И комментарияны жазыңыздар. Қарап тұрсам, ешкім жоқ достар, мен жаңа жасадым, бірақ ол жерде менде сетті қатып, стримді өшіріп тастаған болатын. Достар, қараңыздар, қазір атып жіберген қос деген просто Қазір так. стрим жақсы ұстап тұр. Чё-то әлі ешкім жоқ сияқты. Жаңа смело дегендерден байқамай шығып кетті. Ол себебі менде сетті қатты достар. Жаңа менде көрдіңіздер, стрим жай өзінен аяқталып қалды. Себебі ол кезде менде сетлар вообще бір болып тұрған. Сондықтан так мен бұларды танымаймын. Достар, қазірше мен гилдаға кірмеймін. Сондықтан Арнаға тіркеліп лайк баса тұрыңдар. Так, мына. Так, достар, шақырайық. Код команда аштым. Егер көрінбей тұрса айтасыңдар, сендерге жазып жіберем. Так, шақырайық, достар, кірмей жатыр типа. Бұл менің ағамның аккаунты. Вот так. И сосын шақырайық. Әлі кірмей жатыр. Иә, біз достар далада отырғанбыз. Дала жел деген ойда. Так, бастайық. Ранг отряд ойнайтын болам. Опа. Кеттік. Тіркелеміз. Достар, менде что-то дауысым естіліп тұрған жоқ сияқты. Бәріне мен жаңа қосып айтып жатырмын. Түк естіліп тұрған жоқ сияқты. Сондықтан тіркелеміз. Так, күтетіңдер, мен жауып тұрайын. Ерко. Ерко. Ау. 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 Ау деймін. Мә, достар, ойласаңыздар, кешке қарай далаға шықтық қой. Балақты ұрып қой. Атқандай болды мені таспен. Мә, қараңыздар. Чё-то өліп қалдым ба? Крышаға шықтық қой. Сенің сұлу бейнеңді кетіп қалдым мына бас. Ерко, мен қазір стрим істейтін болам. Достар, короче, легенда қызға тіркелу осы осы комментарияға жазып кетіңіздер и легенда қызге лайк басыңыздар. Егер сіздер комментарияға жазып кетіңіздер, мына жақтан секірейін ба, секірмейін ба? Давай, добить ет. Әлде анау басын жаққа секіріп көрейін ба? Достар, чё-то жетпейтін сияқты, ана жаққа дейді. Давайте кеттік, бассейннен секіріп ұшайық та. Ой-ой. Давай на үстінен түстік. Молодец, молодец. Молодец. Кеттік. Кеттік. Шығайын. Қараңыздаршы, достар, газ қалай түсеміз? Жатты, жатты. Ерко, бері. Давай. Спасибо, братан. Тұр. Рахмет. Шығай! Ура, молодец! Ерко! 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 Достар, Майнкрафттың екінші бөлімін түсірейін ба, айтыңыздар. Ал достар, пока. Мен дауысым естіп отыр. Мә, қатқыл телефон. Балақты ұрып баспенен. Атқан. Бұлар дейтін план құрып, екі шеттен екеуі. Мақұл. Ал мен оны байқатпай күтіп отырмын. Телефон қатып жатыр, достар, құлап жатыр. Так, кеттік, рашқа барамыз, ей. Дарк. Қазір мен өлсем, бер көмек. Шапалақты ұрып таспенен, атқандай болдым мені шашпенен. Сұлу сенің бейнең көріп, кетіп қалдым мына бас деген. Аттым да аттым. Болдым мені таспенен. Достар, пока. Братан. Мынау не екен? Кіріп қайтайық. Спасибо. Спасибо, брат. Атқандай болдым мені. Ой. А, достар, көрдіңіздер ме, даладамыз ғой.